Ғажап өлкем, некен келер ғаламда, саған деген сағыныш көп санамда, сәлемдесіп алайыншы сіздермен көк түреген көкше жұрты аман ба, киелі жер шежіреңе үңілем, ғұмырыма азық етем мұны мен, күн келбетті ай дидарлы әлеумет, бейсенбінің құттықтаймын күнімен, 80 көлім серілерді сетерілі, Бурабайдан бур қамбай кетем бе, әзгі тілек әзетпенен кеп тұрмын абылайды хан көтерген мекенге, әнмен алса тынысымен қыз демін, үкілеген үмітімді үзбедім, әуен тұнған кен үлкеден табайын бір жан салмен, ақан сер іздерін, арпалыспен арман кернеп өзегін, мұнда талай дүл-дүл туды сеземін, көкшетаулық туыстарым көрсетер туған жерін. Шалақын мен шөженің елік сүті бұлақтарын нәрлекен, балуан шолақ бабам болып әндетем, ғалияға ғашық болған сол бабам қайсы жылы қараөткелге барды екен, Султан Махмұд даңқы жеткен ғасырға, туған жерсің сондай бекзат асылға, мұнда туып Баянауылда көз жұмды бар болғаны 27 жасында, көкше тауым, аңсаттырған арман жер, қарай-қарай екі көзім талған жер, сал серінің әні ұйып қалған жер, олардың кіндік қаны тамған жер, бақыт тарып қыдыр қонған көкше тау, ерлер өткен күдір жолдан көкше тау, сәйгіліктің дүбірімен оянып самырыққа, тұра болған көкше тау, қысылған ел көкше тау да көсілді, көп керуен осы өңірге жосылды, патша жасап, менің нұрлы көшімді бір қазаққа бір қазағым қосылды, талайларға пана болған дала бұл, дана жұртқа айналайыншы дара жыр, шеттен келген қандастарын көп мұнда туыстарым көз ғырыңды сала жыр, әлді-әлді бесік жырмен өстім мен, ел оңамы өз тарихын кеш білген сыйламасақ өзімізді өзіміз бізге ғайыр болған емес ешкімнен. Көкше, көкше, кеп тұрайын ырдайым, куә болсын ну қарағай талғайын, Алатау мен көкше таудың арасын жүрек жарды жырлармен жалғайын. Сенен қуат бақ табайын көкше тау, сенде шалқып шаттанайын көкше тау, жақсы күнде жүздесейік туыстар қимай-қимай бастайын мен көкше тау. Я, құрметті телекөрермен, ақмолалықтар, көкше таулықтар, киелі қаншама сал серілер мен ақын жыршылардың талай дүлдүлдердің өткен киелі жерінде туып өскен ағайын жұрт әлеумет, баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Бүгін 23 қараша, бейсенбі күні сіздермен қайта қауышып отырмыз. Күндеріңіз сәтті болсын. Біз бастаймыз. Доброе утро, дорогие телезрители! Спасибо большое, Нурлан! Услышав такие строки, конечно, гордишься тем, что именно наша земля является родиной таких известных, талантливых людей. Акан Сере, Боржан Салу, Кулей Брай, Балуан Шолак и многие-многие другие. Причем таланты у нас были не только в давние времена, но и сегодня. На телеканале Кокше время утреннего эфира. Ближайший час с вами проведем мы, мой коллега Нурлан и я, Вероника. И сегодняшним утром мы хотим пожелать, чтобы оно принесло отличные новости, легкое настроение, приятные встречи и самые радостные события. Пусть все, что запланировано, будет выполнено, а все, что задумано, с успехом воплотится в жизнь как можно скорее. Энергии в делах и душевного равновесия вам на весь день. Ну и как мы часто упоминаем в наших эфирах, каждый день в истории запоминается каким-то событием, каким-то происшествием. Пусть это будут только самые-самые хорошие и позитивные моменты. Ну и сегодня для вас, дорогие друзья, наши коллеги подготовили рубрику, в которой расскажут о том, какие же события, какие интересные истории расскажет нам сегодняшняя дата. Внимание на экран. Сегодня день дорожной полиции Казахстана. Этот профессиональный праздник установлен в честь работников дорожной полиции страны. Сначала в Казахстане обязанности ведения контроля за состоянием дорог и мостов, а также за обеспечением безопасности движения, были возложены на полицейских урядников, а потом для этих целей была создана отдельная служба. В современности в Казахстане 23 ноября 1992 года было утверждено положение о госавтоинспекции, и тем самым была создана служба ГАИ Республики Казахстан. Так, дата 23 ноября была в начале днем рождения ГАИ в Казахстане, а ныне днем дорожной полиции Казахстана. В этот день в 1992 году были установлены дипломатические отношения между Республикой Казахстан и Республикой Узбекистан. Основополагающими документами в двусторонних отношениях являются договор о вечной дружбе и договор об углублении экономического сотрудничества. Также сегодня отмечается Международный день борьбы с безнаказанностью. Праздник был учрежден в 2011 году Международной ассоциацией по защите свободы слова.
Также 23 ноября отмечается Международный день акварели. Инициатором учреждения праздника стал мексиканский художник Альфредо Гуати Роха. Именно он, будучи выдающимся художником-акварелистом, а также убежденным в том, что акварель способна не хуже живописи маслом передавать красоту мира, в 1991 году предложил ежегодно 23 ноября проводить Международный день акварели. В 1852 году в Англии начали использовать первые почтовые ящики. В 1923 запатентована первая электробритва. Я қадірлі көрермен қауым, осылай әуезді әнді тыңдап, біраз құлақтың құрышын қандырып алдық деген ойдамыз.
арнамызға жаңадан қосылып жатқан енді-енді оянып жатқан жандар болса, тағы да баршаңызға қайырлытан тілейміз. Бүгін 23-ші қараша, бейсенбі. Жалпы осы бейсенбі күні дүниеге келген жақындарыңыз, туған туысқан ағайын туыс бауырларыңыз, жора жолдастарыңыз, іні қарындастарыңыз болса, міндетті түрде біздің арнамызға хабарласыңыздар. Экран бетінде редакциямыз нөмірлері көрсетілген. Ол жерде WhatsApp желісі де жұмыс жасайды. Міндетті түрде кері байланысқа шығамыз. Енді бүгін біздің арнамызға керемет қонақтарымыз келіп отыр. Солармен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ақмола облысы білім басқармасының Көкшетау қаласы бойынша білім бөлімі Красноярск ауылының нөмірі 3-ші көп салалы мектеп гимназиясы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің Мажикова Салтанат Сансызбаевна директорының ғылыми әдістемелік ісі жөніндегі орынбасары және де осы мектептің 9-ші әсініп оқушысы Дастанов Нұрислам келіп отыр екен. Қош келдіңіздер. Добро пожаловать. Таңғалай атып жатыр. Өте жақсы, керемет. Бүгін күн сондай керемет жылы. Иә. Өзі қазір күнді түсіну қиын болып жатыр. Біресе жылынып кетеді, біресе суып кетеді. Қашан қыс болады деп ойластырып жатырмыз. Енді құрметті Салтанат ханым, өзіңіз туралы айтып кетсеңіз, ұстаздық жолды қалай бастадыңыз, неден бастадыңыз, қашан бастадыңыз? Ұстаздық жолымды мен 1995 жылы бастаған болатынмын. Қазіргі солтүстік Қазақстан облысы Ақжар ауданы, қазір Колос орта мектебі деп аталады, қазіргі кезде үлгілі орта мектебінде бастауыш сынып мұғалім болып, сонымен 2014 жылы осы Красноярск ауылына көшіп келіп, бірінші 7 жылдай 2-ші Красноярск мектебінде істедім де, енді 2021 жылдан бастап осы Красноярск 3-ші мектебінде істеп жатырмын. Және атқарып жатқан қызметім жаңағы ғылыми әдістемелік ісі жөніндегі директордың орынбасарымын. Осы жалпы өзіңіздің бітірген мамандығыңыз? Қазақ тілі мен әдебиет. Қазақ тілі әдебиеті пәні. Және бастауыш сынып мұғалім болған кезінде. Қазір ол мен сабақ бермейсіз. Жоқ, ол мен бермеймін қазір. Я Нұрислам, қош келдіңіз. Жалпы өзіңіз туралы айтып өтсеңіз, қай өңірдің тумасысыз? Мен Дастанов Нұрислам, осы 2008 жылы дүниеге келдім. Ақмола облысындағы Талап өңірінде ауылында дүниеге келдім. 2014 жылы осы Красноярск ауылына көшіп келіп, 2015 жылы осы Красноярск көпсалалы орта мектеп гимназиясының оқушысы болып осы мектепке көшкен болатын. Жалпы осы қаншама жылдар бойы мектебімде үздік оқушылардың қатарында болдым. Көптеген сайыстарда, олимпиадаларда белсенді қатысып, өзімнің мектебімнің жалпы абыройын қолдаған оқушылардың бірі болдым. Мысалы, айтып өтсеңіз, қандай олимпиадалар олар? Осы 2019 жылы Жас Батыр осы ер балалардың осы жарысында бірінші жүлделі орынды алдым. Және де республикалық ғылыми жобаларда облыстық, қалалық, республикалық кезеңдерінің бірінші орнында Зерде ғылыми жобасы бойынша бірінші орындарда алдым. Керемет, керемет. Бізден Нұрислам жаңағы ғылыми жобаларды 2-7 сыныптар аралығында Зерде ғылыми жобалар байқауы бар, осыған қатысып, сол жүлделі орын алып, республикадан бірінші орын алған бала. Және жаңағы батырлар жырын жаттайды, сондай сайыстарға қатысады. Мектебіміздің директоры, жаңағы біздің мұражайымыз бар, Көкен Шакеевке арналған, соның жаңағы таныстырушысы осы Нұрислам. Молодец. Өте белсенді оқушымыз, сонымен мақтан етеміз. Енді Салтанат ханым, жалпы сіз енді директордың ғылыми әдістемелік жөніндегі орынбасары екенсіз. Жалпы осы бағытта қазіргі таңда қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Бізде енді жұмыстар көп жүргізіледі мектепте. Тәрбие болсын, жаңағы ғылыми болсын, бәрі бір-бірімен сабақтасып келеді ғой. Сондықтан мектебімізде бізде әртүрлі кружоктар бар, факультатив сабақтар бар өтетін. Ата-аналар, әжелер көбі бар қазіргі кезде жаңағы тәрбиесі жөніне байланысты. Өйткені бала тәрбиелеуге тек қана мектеп қана емес, ата-ана, жаңағы ұстаз, оқушы бәрі бірге жұмыс жасайды ғой. Сондықтан осындай үйірмелер бар. Ал менің өзім жаңағы қарастыратын бағытым бұл осы ғылыми жобалар, жаңағы Зерде ғылыми жобалар байқауы, сосын жоғары сыныптарда ғылыми жобалар байқауы. Сонымен қатар 1000 бала олимпиадасы бар бізде, ауыл мектептерінің балаларына арналған. Одан кейін бізде Айқанат олимпиадасы бар. Ол да жаңағы тек қана 8-ші сынып оқушылар қатысады. Осы жуырда біз қатысып келдік. Мен 19 баланы апарып келдім Зерендіге. Сонда бала қатысып, нәтижесін әлі белгісіз. Енді нақты айтады бізге, енді 2 аптадан кейін айтады деген. Сонымен қатар міне жуырда басталып жатыр бізде ауыл мектептерінің олимпиадасы. Осы олимпиадаға қатыстырып отырамыз оқушыларды. Сонымен қатар сайыстар бізде көп. Абай оқулары бар, Мағжан оқулары бар. Жаңағы
Аясауи Ахмет хикметтері бар. Сондай сайыстарға қатысып отырамыз көп. Енді менің кіші отаным деген сайыс бар. Сайыстар өте көп. Макеттерді жаңа құрастыратын сайыстар бар. Соның барлығы мен балаларды теріп мектептен қатыстырып жатамыз. Жүлделі орындар бізде көп. Шын айтсақ, көп жүлделі орындар. Жуырда бізде өтті Зерде ғылыми жобалар байқауын. Сонда біздің оқушыларымыз жаңа екінші, үшінші дәрежелі диплом иегерлері болды. Сонымен ғылыми жобалар жоғары сыныптарда оқушылардың арасында жаңа үшінші дәрежелі дипломға ие болғанда оқушымыз бар. Өйткені біздің жетістіктеріміз, біздің мұғалімдердің жетістіктері, оқушылардың, ата-аналардың барлығымыз сабақтасып бірге жұмыс жасаймыз ғой. Сондықтан бұл өте үлкен сондай балаларға деген мүмкіндік қазіргі балаларға. Дарынды балаларды анықтау. Менің мақсатым сол. Мектептегі дарынды баланы, қабілетті баланы анықтау. Қандай бір салада болмасын, оқушымыз бір өзінің бір әні байқауында да қатысады, сурет салса да соның баланы қатыстыруға біз тырысып отырамыз. Өнер жаңағы, өнер жағынан да, би жағынан да, жан жақты біздің жұмысымыз қазір осы біздің әр баламыздың жаңағы дарындылығын анықтау. Күні кеше ғана осы Махамбет оқулары болды екен. Оған қатысты ма балдарыңыз? Махамбет оқуларына жоқ, біздің оқуларымыз қатысқан жоқ, ақыл өкінішке орай. Жалпы бізде мектеп кезінде, енді ауылдағы мектепте тіл мен әдебиетті сүйетін, енді балдар аз болды, сол кезде мен ғана қатыса беретін едім. Абай болсын, Мағжаны болсын, Махамбеті болсын, шыны керек. Соларды естіп аузыңыздан өзім есіме түсіп жатыр, қалай қатысқаным туралы. Енді Нұрислам, жалпы көптеген олимпиадаларға, мектепішілік іс-шараларға белсенді қатысады екенсіз. Жалпы мектебіңіз туралы айтып берсеңіз, достарыңыз, ұстаздарыңыз туралы айтып берсеңіз. Мектебіміз өте үлкен, яғни осы Краснояр ауылындағы ең дарынды, ең жақсы мектептердің бірі. Достарым көп, яғни осы қаншама жылдар оқу барысында көп достарыммен таныстым. Таныстарым, мұғалімдер өте жақсы, яғни сабақ барысы қызықты өтеді, бір-бірімізді сыйлаймыз, мектебіміз тыныш, әрі тату оқушылармен құралған мектебіміз болып табылады. Расскажи, пожалуйста, Нұрислам, задумывался ли ты уже своей будущей профессии? Жалпы менің болашақ мамандығым осы сіздердің арттарыңыз қолым келеді, яғни журналистика саласын таңдап, осы сіздер сияқылды мамандардың бірі болғым келеді. Сонда керек, армандау керек, армандар міндетті түрде орындалады. Жалпы мен де кішкентай кезімде осы журналист болуды армандадым, бірақ ОБТ тапсыра келе кітапханасы мамандығына оқуға түстім. Соны 4 жыл бойы тәмамдадым. Бірақ менің арманым, яғни Бейсен Құранбек сияқты керемет журналист болу деген арманым болды. Осы жерге келіп сұхбат та берем кітапханасы мамандығына оқып жүріп. Кейін сол арманым айдап әкеліп осы Көкшетау арнасына келді деген сияқты. Сондықтан армандау керек, армандар міндетті түрде орындалады. Жалпы енді 2024 жылғы армандар парағын бастадың ба? Әлі армандар парағым осы Алла деп 11-ші сыныпты бітіріп, ОБТ-ны жақсы тапсырып, жақсы бір университетке түсіп, өзімнің болашақ мамандығымды жақсы түрде тамамдағым келеді. Сіздер сияқты бір мамандардың бірі болғым келеді. Керемет, керемет. Ол үшін көп оқу керек. Әзір журналистикаға түсу үшін өте жоғары балл сұрайды ғой негізі. Ты являешься участником олимпиад различных, все время участвуешь в конкурсах каких-то, да, добиваешься определенных высот и определенных успехов. Скажи, пожалуйста, как, по твоему мнению, такие олимпиады влияют на учеников? Для чего они вообще нужны? Осы бір олимпиадалар, ол мектеп оқушылар үшін, ол болашаққа деген үлкен қадам. Яғни, мысалға, осы ауыл, республикалық ауыл олимпиадасы Шалғай мекендерде тұратын оқушыларға, ол ыңғайлы болып табылады, яғни ол болашақ мамандығын таңдауға көмектеседі, болашаққа деген арманына жетуіне көмектеседі. Яғни жалпы мотивация беретін осы бір олимпиадалар мектеп оқушылары үлкен жалпы ықпалын тигізеді. Ты большой молодец. Керемет, мықтысын. Енді Салтанат ханым, жалпы осы оқушылардың сабақтан тыс уақыттарын, бос уақыттарын ұйымдастыру мақсатында қандай дүниелер жасалып жатыр, қандай үйірмелер жұмыс жасайды сіздерде? Әрине, бізде оқушылардың сабақтан тыс уақытын ұйымдастыруға көп шаралар біз қарастырдық мектебімізде. Домбыра үйірмесі бізде жасайды, вокал үйірмесі бар, жаңағы ән айтатын балалар қатысады. Сонымен қатар жаңағы парасат клубымыз жұмыс жасайды. Парасат клубында жаңағы балаларымыз ғылыми жобалардың тақырыптарын алып, жаңағы жетекшілермен бірге соны зерттеп, соған дайындалады. Сонымен қатар
спорт жағынан да бізде үйірмелер бар, жаңа волейбол үйірмесі бар, футбол үйірмесі бар, балар барады. Қазіргі кезде ұлттық жаңағы бес асық жаңағы ойындарын білесіздер, жаңғырып жатыр, тоғыз құмалақ, соған да балаларымыз қатысады, көп-көп қатысады. Әрине ол бала өзі таңдауы бойынша қатысады. Және қаладағы жаңағы болашақ сарайына баратын балалар бар, басқа да бір клубтарға баратын балалар бар. Әсіресе спорт жағынан мысалы дзюдо, каратэға барады балалар. Онымен қатар жаңағы күреске байланысты жаңағы еркін күрес бар, соған барады. Кейбір балалар жаңағы жеңіл атлетикаға қатысып жатады, жаңағы биатлонға барып. Сонымен қатар балалар жаңағы кейбіреулері жаңағы плаванияға баратындар балалар бар. Енді балалардың өз таңдауына байланысты сол қатысып жатады. Мектепте енді осындай бізде үйірмелер сектор жұмыс жасайды, соған қатысады. Онымен қатар бізде мектепте жаңағы басқару жүйесі бар ғой мектептің. Өзі балалар сонда сол іс-шараларға дайындалады, сонда қатысады. Сонымен қатар енді біздің көмекшілеріміз, біздің оқушыларымыз, бізге әр қандай бір шара болмасын, сол оқушылардың арқасында өтеді ғой. Олар біздің көмекшілеріміз, айтамыз, көмектесе ғой, бөйте ғой, сөйте ғой деп, олар жүгіріп кеп әр қашан дайын тұрады. Жалпы мектептің жұмысы, ішкі дүниесі қызып жатыр дейсіз. Иә, қызба жұмыс жүріп жатыр бізде. А вот возвращаясь к теме Олимпиады, проведенной все же, вернемся к этой теме. Как сказал Нурислам, там было правило одного стола, одного компьютера, одной камеры. Как дается такая Олимпиада самим участникам, ребятам? Переживают, нервничают? Или все-таки конкурсы уже все время проводятся вот в таких условиях, и для ребят это привычно? Или приходится бороться со стрессом и поддерживать ребят? Осы 20-шы қарашадан бастап, 29-шы қарашаға дейін бүкіл Қазақстан бойынша ауыл олимпиадасы бірінші рет жаңа оқу ағарту министрі Ғайни Бейсенбаевтың арқасында өтіп жатыр ғой. Бізді мектебімізде ашқан болатынбыз, ашылуы болды. Және осы қағидат бойынша жаңағы бір оқушы, бір компьютер, бір камера деген сияқты. Енді оқушыларды сонда қобалжып жатқан оқушыларды мен байқап жатқан жоқпын. Жақсы, олар өйткені осындай неге үйренген, үйреншікті, өйткені қалалық олимпиадада балаларда осындай жаңағы жүйе бойынша өтеді. Бірақ та айырмашылығы, егер қалалық олимпиадада балаларға жаңағы параққа белгілейтін болса, бұл жерде компьютердің ішінде белгілеп отырады. Содан кейін уже аяқтағаннан кейін олардың жаңағы нәтижелері шығады, жаңағы Нұрислам айтқандай, қанша ұпай, қанша дұрыс жауап, қанша дұрыс емес жауап деген сияқты көрсетіліп отырады. Енді білмеймін, балалардан байқаған жоқпын жаңағы қобалжуды. Мүмкін іштей бар шығар, мүмкін көрсетпейтін шығар. А бірақ та мен прям қорықтым деген баланы естіген жоқпын. Жоқ, кез келген адамда бірдеңені бастардың алдында міндетті түрде кішкене болсын қобалжу болады. Нұрислам, қандай пәндерден тапсырдыңыздар? Жалпы қанша балл жинадыңыз? Мен құқық негіздер пәнінен қатыстым. Осы 1,5 сағат арасында жалпы 30 сұрақ болды. Жалпы 50 ұпай. Сол 30 сұрақтың 26-сына дұрыс жауап бердім. Және де жақсы балдар алдым. Жалпы енді көптеген оқушылардан сұрайтын бір дәстүрлі сұрағым бар. Нұрислам, кітаппен доссың ба? Жалпы кітап оқисың ба бос уақытында? Бір ол бұған арнайы уақыт бөлесің ба? Қандай кітаптар оқисың? Жалпы үйімде прям көп кітаптар жоқ деп бар деп айта алмаймын. Жалпы кітаптарды осы қазіргі ыңғайлы ғой, интернет желісінде телефон арқылы оқимын. Ұнайтын жанрларым осы фантастика жанрлары көбінесе. Осы шет мемлекеттердің кітаптарын көп оқимын. И солардың кітаптары маған қызық көп береді. Әрине, кітаппен дос болу керек. Қазіргі жастардың енді оқитын кітаптары осы ғой. Және қазіргі көбі аудио нұсқаларында тыңдайтын шығар, Нұрислам. Өйткені балалардың көбі сол аудио нұсқаны тыңдайды. Подкаст тыңдайсың ба, подкаст? Жоқ, өзім оқыған. А вот четыре вопроса, которые остались с тобой отвеченными неверно во время Олимпиады. Ты знаешь, какие это были вопросы или нет? Ол сұрақтар, білмеймін, бірақ анда. Онайда сұрақтар кездесті, қиында сұрақтар кездесті. Только конечный балл. Сонда қате сұрақтармен жұмыс жасау жоқ, апелляцияға беру деген сияқты, ондай жоқ, иә? Жоқ, ондай жоқ, иә? Жоқ, ондай жоқ. Онда бұлар аяқтағаннан кейін жаңағы несі шығады, ұпайы шығады, сколько набрали баллов, показывает сразу. И загорается там, да? Сендер айтыңдар, жасыл, қызыл, по-моему, ячейкалар тұрады, сонда показывает. Например, жаңағы неде оқушылардың көбі айтып жатыр, я бұл жерде кішкене айырмашылығы, көріңіздер ме, ұпайлар саны, бір ұпайлық, екі ұпайлықпен
бағаланып тұр ғой. Сонда мысалы ол мысалы 10 дұрыс жауап болса, мүмкін 14-15 ұпай болуы мүмкін. Көрдіңіздер ме? Енді сіздерді бізде қаншама телекөрермен көріп отыр. Ақмола облысы бойынша Көкшетау қаласы. Жалпы елге айтатын, туған туысқандарыңызға айтатын бір жылы лебіз тілектеріңіз болса, біздің үшінші камераға қарап, кезекпен жолдасаңыздар. Айта қойыңыз. Ал, Руслан. Мен өзім достарыма, ата-анама, туған туысқандарыма үлкен сәлем жолдаймын. Жалпы осы бір жұмыс апталығында сіздерге сәттілік, жақсы көңіл күй тілеймін. Рахмет. Я бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын. Барлықтарыңызға сәттілік, жолдарыңыз болсын, жүретін жолға жүретіндерге. Барлықтарыңызға көңіл күйлеріңіз жоғары деңгейде болып, күндеріңіз сәтті өтсін. Мен айтқаныңыз келсін. Сіздерге көп рахмет. Алғысымыз шексіз. Осылай арнайы уақыт бөліп, ұйқыларыңызды қиып, арнамызға келгендеріңіз үшін. Жалпы Нұрислам, сіздің болашағыңызға тек қана жарқын табыстар тілейміз. Бұйырса, алдағы уақытта жаңағындай таңдаған мамандықты, армандағы мамандығыңызды аман-есен соған жетіп, талпынып, мақсатыңызға жетуге тілектеспіз. Сізге де Салқын ханым тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Осылай мектептің гүлі болып жүре беріңіз. Тек қана алға, мектеп ішіндегі оқушыларға, ұстаздар қауымына біздің атымыздан сәлем айта барыңыздар. Тағы да осындай Нұрислам сияқты олимпиаданы жалпы Қазақстанға танитындай, осы Ақмола облысы бойынша Красноярск ауылында осындай нөмір 3-ші мектеп гимназиясы бар деп жар салатындай оқушылар шыға берсін. Соған тілектеспіз. Мы благодарим вас за то, что сегодня вы уделили нам время, нам и нашим телезрителям, рассказали о том, как работает ваша школа, рассказали о том, каких успехов добивается Нұрислам. Возможно, он станет мотиватором для кого-то, чтобы добиваться таких же успехов. Мы желаем вам удачи, успехов, процветания в вашей школе и огромная благодарность вам и всему вашему учительскому составу за ваш труд. Ну а тебе, Нұрислам, я желаю всего самого доброго, самого наилучшего. Пусть твоя дорога в журналистику будет открыта в будущем. Ну и пока ты учишься в школе, много-много побед тебе еще впереди. Я думаю, мы обязательно еще не раз встретимся в этой студии и порадуемся вместе твоим успехом. Спасибо. Я құрметті телекөрермен, келесі әріптестеріміздің дайындаған керемет бір айдары бар екен, соны назарларыңызға ұсынамыз, арнамыздан алыстамаңыздар. Главный герой фильма «Научи меня жить» – успешный и сказочно богатый бизнесмен из Астаны, у которого есть все, о чем только можно мечтать. Шикарный офис, дорогие машины, прекрасный дом и любимая семья. Однажды случается так, что он чуть было не потерял все, включая жизнь. Во время ужина в дорогом ресторане происходит бандитская разборка со стрельбой, и одна из пуль летит прямо в сторону бизнесмена. В последний момент мужчину спасает официант. Главный герой решает отблагодарить парня, но не банальным способом. Вручив несколько пачек денег, он очень хочет обучить этого простого парня всем премудростям успешного ведения бизнеса. Примечательно, что в фильме «Научи меня жить» режиссер выступил не только в привычном для себя амплуа, но и в качестве главного актера, воплотив образ того самого бизнесмена. Партнерами Акана Сатаева по съемочной площадке стали известные казахстанские актеры Еркебулан Тохтар, Жан Байжанбаев, Гайдар Гельманов, Асель Сагатова, Гульнас Жоланова и другие. Съемки фильма длились в течение месяца и прошли как в Казахстане, Алматы, так и за рубежом в туристической столице Объединенных Арабских Эмиратов – Дубае. В обоих городах были задействованы крупные и узнаваемые локации. Yeah.
Я тағы да баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Құрметті телекөрермен, күндеріңіз сәтті болсын, табыстарыңыз берекелі, мерекелі болсын дегіміз келеді. Бағана эфирдің басында біз Ақан Сері, Үкілі Бұрай, Біржан Сал, жалпы осы Киелі Көкшетау өңірінен шыққан талай дүлділдерді, талай өрендерді, ақын жырауларды тілге тиек еттік. Солардың ізін жалғап келе жатқан бүгін арнамызға дәстүрлі әнші Сәрсенбай Хасенов ағамыз келіп отыр екен. Бұл кісі Гәккулеткен, Ақкөжеткен Көкшетау атты ән кешін ұйымдастырғалы жатыр. Қош келдіңіз, аға. Қош көрдік. Таңғалай атып жатыр. Жақсы, бәрі керемет. Сіздердің студияларыңызда бүгінгі таң осы Көкше Нұр бағдарламасында жалғасып жатыр, басталып жатыр. Енді осы сәтпен бәрі күнімізде берекелі болады деген ойдамыз. Енді бірінші мәселе Гәккулеткен, Ақкөжеткен Көкшетау. Ақан Сері Қорамсаұлының 180 жылдығына байланысты ән кеші болғалы жатыр. Осының барысы туралы қалай бұл идея ойға келді? Бұл енді сол жерде мен өзім филармонияда қызмет атқарғаннан кейін биылғы жылы Ақан Сері атамыздың 180 жылдығы, сол 180 жылдыққа бір шара өткізсек, соны еске алсақ деген мақсатта жасалып жатқан бағдарлама. Арнайы сырттан қонақтар шақырып деген сияқты сондай. Қай жерлерден келеді, қай өңірлерден? Осы қазір табиғат күн жағдайларына байланысты біз қысқарттық. Өткен жол біздің негіз болып кеш осыдан бір ай жарты айдай бұрын өту керек еді. Жаңа Қарағандыдағы жағдайға байланысты. Оны шегердік. Енді қазір осы жақын маңдағы Павлодар, Астана қалаларынан кісілер келеді, әншілер. Сол кеште өзіміздің жерлес апайымыз, апамыз Қапаш Құлышева атақты әншіге өнерін көрсетті. Сол сияқты сол жастар бар арасында, соның бәрін кешке сағат 6:30-да тамашалады біздің Көкшетау халқы, қонақтар. Бұл қай күні болады? Бүгін. Бүгін сағат кешкі 6:30-да, иә? 6:30-да. 6:30-да. Иә, билеттер сатылып жатыр. Сатылып жатыр. Тикет онда айтқанда. Иә, бар тикет онда да өзімізде де қазіргі енді заманға сай лайықталып сатылып жатыр ғой. Жарнамасын жасап жатырмыз шама келгенше. Енді кеш жақсы өтеді деген ойдамыз. Иә, құрметті телекөрермен, бүгін сағат 18:00-де біздің Үкілі Бұрай атындағы Ақмола облыстық филармониясында осындай Ақан Сері Қорамсаұлының 180 жылдығына байланысты Гәккулеткен, Ақкөжеткен Көкшетау атты ән кеші болады. Соған жер-жерде тұратын, ауыл аймақта тұратын жандар, баршаңыз келіңіздер, көріңіздер. Баршаңызды Көкшетауға шақырамыз деген бір. Уважаемые телезрители, сегодня в 18:30 в филармонии состоится замечательный вечер. Не упустите эту возможность насладиться красивой музыкой и обязательно приходите в филармонию. Сәрсенбай аға, енді өзіңіздің дайындығыңыз қалай жам? Дайындық енді бұл жерде біз тек қана ән айтып аймыз, көп деген тарихтар қозғалады. Осы Көкшетау өңірінің, Көкшетау әндердің шыққан тарихына байланысты солардың жаңағы ұрпақтарына байланысты көп деген әңгімелер айтады. Сол дайындығы бар. Одан кейін бізде филармонияда күнде концерт қой қазір. Кеше күні кеше ғана Марат Бисенғалиев деген
атақты Серик Баш келіп кетті. Оның алдында Серик Болсын, Бекмолдиннің концерті, әртүрлі ешке алу шаралары күн ара тоқтамайды. Соның арасында біз енді Күлі Ыбырайдың атында аталғаннан кейін бұл жерде ұлттық өнердің дәрежесі биіктеу болу керек деген мақсатта осы шараны жасап жатқан жағдайымыз бар. Енді осы ән кешінде бұрын естімеген халықтың несі көзі жетпеген әндер орындала ма бір? Дұрыс. Бұл жерде бізде Көкшетауда әннің орындалу бөлек болады. Неге десеңіздер? Кешке арнайы Балғадиша апамыздың туысқандарын шақырып отырмыз. Кешке арнайы сондай Ақан сенің өміріне байланысты болған тұлғалардың ұрпақтарын бәрін шақырып жатырмыз. Сол кеш сонымен қызықты болар деген ойдамыз. Басқа жерлерде тек қана әндер айтылып кетсе, бізде солардың ұрпақтары, солардың туысқандары, ел, ақсақалдар деген сияқты шаралар болады. Расскажите немного о себе. Как давно вы в музыке и достигнув такого большого опыта, делитесь ли вы своими знаниями? Рахмет. Мен осы Көкшетау қаласында Біржан Сал музыка колледжінде оқыдым. Осы жерде. Сол жерде оқып, Біржан Салды бітіргеннен кейін 4 жыл. Одан кейін Алматы қаласындағы консерватория, Қазақ ұлттық консерваториясында оқыдым. 5 жыл. Сол уақыттан кейін 9 жылдан кейін елге келдім. 2012 жылдан бастап осы филармонияда біздің бағытымыз осы ұлттық ән домбырамен ән айту бағыты бойынша жұмыс істеп келе жатырмын. Өзім солтүстік Қазақстан облысы Ақжар ауданы Қарашілік жеті деген ауылданмын. Ауылдың қарапайым баласымын. Сондай жағдай. Рахмет. Қуаныштымыз. Енді бұл біз әр жыл сайын, әр мереке сайын осы Көкше нұры бағдарламасына келіп тұрамыз. Әр қашанда өткенде ғана келген кезде бір айтып едіңіз, осы ескендерді жинақтап жатырмын, сол жолда айналысып жатырмын деп. Қалай ол жұмысыңыз, жүріп жатыр ма? Жүріп жатыр, ол бағарлашып, баршасы қосымша жүре береді. Енді бізде Көкшетаудың, осы Көкше жерінің тарихын бітіру мүмкін емес деп ойлаймын өзім. Бір 10 жыл бойы былай араласып келетін көптеген адамдар мен Көкшенің тарихын бір шығарып үшін енді аманатты шығару үшін көп жұмыстар керек деп ойлаймын. Біздің Көкшетау әсем қала, сұлу қала, өнердің қаласы, бірлігі, татулығы, ынтымағы жарасқан қала. Сол қаланың аты қалай Көкшетау әдемі болса, адамдарды сондай әдемі Көкшетаудың, және де әні де әдемі деп ойлаймыз. Енді алдағы уақытта осы Ақан серінің 180 жылдығынан бөлек тағы да қандай концерттер бар? Желтоқсан айында өзімнің жеке шығармашылық кешім өтеді. Өзіңіздікі бол? Иә. Керемет. Желтоқсан айында мен жыл сайын желтоқсан айында өз шығармашылық кешімді беремін. Осы Көкшетау өзіміздің филармонияда жыл сайын халықтың кездесу. Неге жыл сайын десеңіздер, халықты алыстатып алмау керек өнерден. Ол жүре береді, бізде жаңа жылдық бағдарлама жүреді. Одан кейін Наурыз келеді. Одан кейін әр адамдардың, бишілердің концерті, скрипкашылардың концерті, эстрада, джазовый оркестр бар бізде, симфонический оркестр, симфониялық оркестр. Одан кейін өзіміздің осы халық әндерінің бағыты ғой, сол бағытта. Өзіңіздің жеке концертіңізге белгілі бір майталмандар, өнерпаздар келе ме? Сондай жоспар бар. Бар, әзірге құпия ма? Иә. Өзіңіз былтыр көрдіңіздер ғой, Рамазан Стамға жиіп келді Көкшетауға. Айгүл Қуасанова келді. Сол сияқты биыл да Құдай қаласа жақсы бір үлкен өнерпаздар шақырамыз деген ойдамыз. Иә, Рамазан Самғазиевтің өзі осы эфирде болып, қонақта болып керемет бір сұхбат өрбіткен едік. Енді келесі бір әріптестеріміздің дайындаған айдар бар екен. Соны назарларыңызға ұсынамыз. Құрметті телекөрермен арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақтардың арасында достасы бауырласу немесе тамыр болу әдет-ғұрпы кеңінен тараған. Бұл рәсім куәлердің көзінше салтанатты жағдайда өткізіліп, нығайтыла түсетін. Рәсім кезінде екі дос қылыштың не қанжардың жүзін сүйіп, мәңгі адал дос болуға серттесіп, ант су ішеді. Олар бір-біріне мәңгі достықтың белгісі болсын деп қымбат бағалы бұйымдар ұсынатын. Дос жаран тамырдың үйінде қашан болса да қонуға болатын, ал үй иесі оған қолдау көрсетіп, қамқорлық жасайтын.
Қазақстан аумағында Ресей қазақтарымен қоныс аударып келген орыс шаруаларының пайда болуына байланысты. Мал өсіретін көшпелі қазақтармен егін салатын отырықшы орыстардың арасында достасып, тамыр болу әдет ғұрпы етек алды. Үш жүзінде әр қазақтың орыс шаруалары мен шегара жебіндегі әскери қазақтардың арасында өзінің тамыр досы болды. Мұның өзі халықтар арасындағы достықтың кеңінен қанат жаюына игі ықпалын тигізді. Әдетте олар бір-бірінің тілін үйренді, бірінің мәдениетін бірі құрметтеді. Бұл әдет ғұрыптың ең мықты түрі дос тамыр болу еді. Олар бір-бірінен өздеріне ұнаған нәрсесін ала беретін. Дос тамырлық әкеден балаға, ұрпақтан ұрпаққа жалғасып кете беретін сипат алды. Қазақтарда қыстаудан өзге жер меншігінің толық дерлік жоқ болуы себепті көшіп қонып жүруі үшін уақытша қоныс таңдау әдет ғұрпы кеңінен таралған болатын. Ал жайылымның негізгі бөлігі қоғамдық меншік негізінде пайдаланылатын. Мұндай ереже 1867-1891 жылдардағы әкімшілік реформаларының қолданылу барысында да сақталып бекітілген еді. Алайда көшіп қон үшін кейде жер дауы да туындап отырды. Бұрыннан қалыптасқан әдет ғұрып бойынша ауылдар мен ру ақсақалдары өздерінің бірінші жетіп қоныс таңдаған жерлеріне арнайы белгілер қоюы тиіс саналатын. Ондай белгілер жерге найзаның сабын немесе құрық қадап кету арқылы қойылатын. Құмның бетіне немесе сазды жерге сол ру таңбасының суреті салынатын. Немесе биік өскен шөптің басын буып, белгі салып кетуге де болатын. Мұндай белгілері бар жерлерге өзге ешкімнің қоныстануына рұқсат етілмейтін. Доброе утро всем нашим телезрителям, кто только что присоединился. Ну а кто с нами с самого раннего утра, тот знает, что сегодня у нас в гостях Сарсенбай Хасенов, и мы продолжаем нашу интересную, увлекательную беседу. Интересно. Говорим о красивой дате, 180 лет Акан Сере. И хотелось бы узнать музыкальный инструмент домбра. То, на чем играл Акан Сере, то, у чего есть много-много последователей. Скажите, знаете ли вы, где находится оригинал музыкального инструмента? Ну и еще во многих музеях домбру представляют в разной форме, в разных видах. Расскажите, в чем разница и особенность? Сізді көтеріп бұршыды екен. Көкшетаудың домбырасы, көкше осы жерінің, осы жергілікті халықтың домбырасы негізінде музейлерді қарасыңдар осы формада. Дәл осындай формада, осындай жасалған домбыра қалыпты. А мынау арты үлкен боп келетін, ол Батыс Қазақстан, Атырау, Орал жағы, Қызылорда төңірегінің домбыралары сонда күйге арналған боп келеді. А біздің домбыра тарту... Егер басын күйден алсаңыз, олар басқа бағытты көрдіңіз ба? Сол себептен біздің табиғатымызда бөлек, және осы Көкшетаудың домбырасының стилі, осы арқа жерінің стилі осындай болып келеді. Және жақсырақ қойдыңыз, Ақан Серінің домбырасы жөнді. Ақан Серінің домбырасы Алматы қаласында осы Көкшетаудан шыққан Сәкен Жүнісов ағамыздың үйінен табылған домбыра Алматы қаласында үлкен музейді сақтаулы тұр. Өзіңіз көрдіңіз ғой, сол домбыра сақтаулы, омен қанша үлкендері ән айтқан деген сияқты. Енді бір сол домбыранда бір Көкшетауға келіп, көрсетсе бір жақсы болар еді негізі, деп ойлаймын. Қуаныштымын, домбыраны танып тұрғанына осындай. Қазірде мынау бағдарлама жүргізетін азаматшылар осындай тарихтан да хабары болса, ол нұр үстіне нұр деп. Музей қызметкері отыр жағымызда, енді алдыртса нұр үстіне нұр болады. Енді аға, бізге бір әуелетіп ән салып берсеңіз репертуарыңызда. Көкшелік енді өзіміздің ұстазымыз, үлкен буын Иран Тасқара атамыздың Көкшетау деген әні. Керебес Көкше дейміз, сол әнді айтпен қалазыр. Желден кербез көкше биегеді, маржанын табиғаттан жиып еді. Сәніңе, ерлігіңе, еңбегіңе әнің сай боп, барлық ел көкше тауды сүйіп еді,
көркемсің қалқашымдай, әсемсің кентасындай. Көкшетау, айыр тауың, иман тауың, зеренді тау. Сексен гүл, сұлу арқа, алқасындай, алқасындай. Қопадай, айдың гүлдің жағасынан. Боқпадай, боққан таудың саласынан. Әссемен тербеледі толқындай да. Ағылады арқаның кербез көкше саясынан, саясынан. Көркемсің қалқашымдай, әсемсің кентасындай. Көкшетау, айыр тауың, иман тауың, зеренді тау. Сексен гүл, сұлу арқа, алқасындай, алқасындай. Красно! Мурашки побежали по телу, очень приятно и радостно слышать. Друзья, не упустите возможность, обязательно приходите в филармонию для того, чтобы насладиться такой музыкой. Денегі шымырлап, рухани күйзеліске өте деген. Рахмет, сіздерге де рахмет. Бізде шақырып осы бағдарламаға, ұлттық өнерді домбыраны насихаттауға атсалысқандарыңызға, шығармашылық табыс, еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Сізге көп рахмет, арнайы уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін. Бұйырса, осы бүгін болатын концерт жоғары деңгейде өтсін деп тілектестік білдіреміз. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана шығармашылық табыс тілейміз, сәттілік тілейміз. 90 айында өзіңіздің жеке шығармашылық концертіңізді жоспарлап отыр екенсіз. Сонда абыроймен өтуіне тілектеспіз. Тағы да Көкшетауды керемет бір өнерпаздармен, майталмандармен қуантуыңызға бұйырса тілектеспіз. Рахмет сізге. Спасибо большое за ваш талант. И мы уверены, что благодаря вашему опыту, благодаря условиям, акустическим данным нашей филармонии, сегодняшний концерт «Приятный вечер» пройдет на высоте. Удачи вам и всего самого наилучшего. Рахмет. Я, құрметті телекөрермен, бүгін сағат 18:00-де Үкілі Ыбырай атындағы Ақмола облыстық филармониясында Ақан Сері Қорам Салының 180 жылдығына орай гәккулеткен Ақкөжеткен Көкшетау атты керемет ән кеші болады. Соған міндетті түрде келіңіздер, көріңіздер. Билеттердің барлығы Тикетон сайтында, жалпы филармонияның Instagram желісіне де жүгініп қарасаңыздар болады. Сол жерде міндетті түрде керектеріңізді табасыздар. Енді келесі тағы да бір керемет айдарды назарларыңызға ұсынамыз. Қабыл алыңыздар. Қайғы десем, шайғады.
тағы десем шығады. Кездескенде сәби болар кәдімгі. Әнсіз-әнсіз өмірім қаңсымай ма, өзегінде өртепдер шаншымай ма, Шәміләу Шәмшіғайда, Шәмшіғайда демекші, құрметті телекөрермен, бағанадан бері айтып жатырмыз, Көкшетау әннің ордасы, әннің мекені, келі Көкшетауда талай өнерпаздар өрендер өтті, тағы да сондай бір өрендердің бірі, Ахан Сері Хорамсалы, соның 180 жылдығына орай бүгін керемет бір ән кеші болғалы жатыр. Бұл кеш, бұл кеш бұрынғы, бұл ән бұрынғы әннен өзгерек демекші, бұл кештің өзі де басқа кештерден өзгерек болғалы жатыр. Жалпы Балғадишаның, Ахан Серінің туған туысқандары шақырылады, сондықтан міндетті түрде келіңіздер, соларды көріп қолын алып, батасын алып қалуларыңыз мүмкін. Сондықтан бүгін сағат 18:00-де Үкілібай атындағы Ақмола облыстық филармониясында Сәрсенбай ағамыз бастаған бір топ филармония өкілдері сіздерді күтеді. Басқа өңірлерден керемет майталмандар келеді, өнерпаздар келеді. Сондықтан ұлттық өнерді бірге көтерейік, ұлықтайық, дәріптейік деген береді. Енді бізге берілген бір сағат көлемі де міне көзді ашып жұмғанша өте шықты. Бұйырса ертең жұмаң таңда сіздермен қайтадан қауышатын боламыз. Жаңа күн, жаңа мүмкіндіктер, жаңа қадам. Сондықтан күндеріңіз тек қана сәтті болсын, табысты болсын, берекелі болсын. Әрбір істен мән мағына ала біліңіздер деген біледі. Жүректеріңізден иман, жүздеріңізден күлкі кетпесін. Әрдайым жаныңызға шуағыңызды жасып, жүзіңізден күлкі үйіріліп жүре беріңіздер. Ну и поскольку сегодня мы знакомим вас с такими культурными событиями, которые происходят в нашем городе, хотелось бы еще и сказать о том, что в столице открылась выставка «Алматы. Золотая колыбель независимости». Экспозиция это больше 2000 экспонатов, среди которых археологические находки и другие эксклюзивные вещи. Магические звуки кобызы, дамбры и запах душистых алматинских яблок аккомпанировали экспозиции. Внимание гостей завораживали археологические находки. Находки, представленные на выставке. Среди них, к примеру, монеты 13 века, на которых была обнаружена надпись на чагатайском языке «Балат Алмату», что означает «город Алматы». Благодаря найденным артефактам ученые смогли доказать, что городу тысячи лет. Здесь и изображение птицы самрок, и также снежного барса, которые были найдены во время раскопок 2014 года. А в архивных материалах вся хронология обретения Казахстаном независимости. Увидеть экспозицию и узнать еще больше об истории Алматы жители и гости столицы смогут, посетив музей библиотеки первого президента. Выставка продлится до конца января следующего года. Для тех, кто собирается в столицу на выходные, в первую очередь задумайтесь о погоде, ну а те, кто все-таки
все-таки решится на такую дорогу, обязательно найдите время и посетите выставку. Передвижные музейные выставки редко когда включают в себя такое огромное количество экспонатов. Обязательно найдите для этого время. Ну и в завершении сегодняшнего эфира хотелось бы сказать еще очень важную информацию. В Министерстве по чрезвычайным ситуациям предупредили о проведении проверки системы оповещения с запуском электросирен 23 ноября. В 12:55 по времени Астаны по всей республике будет проведена проверка системы оповещения с запуском электросирен, сирены речевых устройств и перехватом телерадиовещания. Данное мероприятие проводится в рамках республиканского командно-штабного учения, сообщили в МЧС. Для привлечения внимания населения при угрозе возникновения чрезвычайных ситуаций включаться электросирены, речевые устройства и другие сигнальные средства, что означает подачу единого сигнала оповещения «Внимание всем!». Услышав этот сигнал, уважаемые телезрители, нужно обязательно включить доступные средства приема информации. Все, что угодно, это могут быть телеканалы, радио, интернет-сайты, социальные сети, приложения для мобильных устройств и многое-многое другое для получения сведений и инструкций о действиях сложившейся обстановки. Напомнили в ведомстве, в МЧС просит граждан сохранять спокойствие, не поддаваться панике и слухам. Поэтому будьте спокойны, дорогие друзья, все делается для вашей безопасности, следуйте инструкциям, и все обязательно будет хорошо. Ну а час нашего эфира пролетел, у нас были очень интересные гости. Надеемся, что информация, которую мы вам сегодня рассказали, была для вас полезной и интересной. Ну а мы прощаемся с вами, до новых встреч на телеканале Кокше, и всем хорошего дня!